Шымкент қаласында 2021 жылы полиция департаментімен жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында автокөлік жолдарына 1700 рет зерделеу жұмыстарын жүргізіліп, анықталған кемшіліктерді орындау үшін тиісті мекемелерге 1351 нұсқамалар берілді. Берілген нұсқамаларды орындамаған үшін бір жеке тұлғаға, 2 мердігер мекемеге, 4 лауазымды тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 468 бап 3 тармағымен хаттама толтырылып, істі қарау үшін Шымкент қаласы мамандандырылған әкімшілік сотқа жолданды. Сонымен қатар түрлі құрылыстар орнату немесе жасыл екпелер отырғызу, оларды уақытылы бұтамау салдарынан жол жүрісін реттейтін құралдардың көрінуі шектелген үшін 2 лауазымды тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 630 бап 1 тармағымен, ал жолдарда құрылыс жайларын күтіп ұстау жөніндегі талаптарды орындамаған үшін 1 лауазымды тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 631 бап 1 тармағымен хаттама толтырылды. 2021 жылы Шымкент қаласында 180 нысанға, яғни 310 шақырым автокөлік жолдарына құрылыс жұмыстары жүргізілді. Осы жүргізілген құрылыс жұмыстарында жолдарды ластау немесе оларды бүлдіру, темір жол өтпелерін және басқа да құрылыс жайларын күтіп ұстау жөніндегі талаптарды бұзғандығы үшін 31 мердігер компаниялар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оларға 172 рет хаттама толтырылды.